Алматы менеджмент университеті бастаған Ұлытау жобасына биыл 6 жыл болды. Осы 6 жылдың ішінде біздер қазақтың көшпенді халқы болғаннан кейін барып, Қазақстанның әрбір жерінде өзіміздің Ұлытау жобасын жүзеге асырдық. Ең бірінші Ұлытау жобасы Ұлытау деп аталған себебі де бұл Жезқазған облысындағы Ұлытауда басталды. Алғаш рет бұған менеджерлер, әсіресе самұрық қазынаның, Қазмұнайгаз, Қазатомпромның адамдары келіп қазақ тілін үйренді, онымен қоса қазақтың салт дәстүрлерін, мәдениетін, тарихын үйренді. Одан кейін барып біз келесі жылы Бурабайға барып өзіміздің киіз үйлерімізді тіктік. Бурабайдан кейін барып Жамбыл облысында, одан кейін барып Алматының ең бір тамаша жерлерінің бірі Таутүргенде, алтын адам табылған есіктің қасында өзіміздің жаңағы осы Ұлытау ауылының жобасы жүзеге асырды. Енді биыл бізге тағы да бір жаңа бағыт басталған сияқты. Бұл тек қана жаңа өз еркімен келіп қазақ тілін, қазақтың салт дәстүрін үйренем дегендер емес. Онымен қоса мектеп оқушылары келе бастады. Бұл Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушыларының биыл екі облыстан екі тобы келіп бізге қатысты. Демек біз өзіміздің жұмысымызда тағы да бір жаңа бағытта бастауымыз керек та. Биылғы біздің негізгі жұмысымыз екі бағытта басталды. Биыл Ұлытауымыз екіге бөлінген сияқты, екі жерде өткіздік. Біреуі Алакөлде өткіздік. Алакөлдегі Ұлытауда ассамблеяның адамдары келіп, қазақ тілін қысқаша үйрену курстарынан өтіп, және сол жерде дөңгелек столдар өтіп, 6 күндік семинар жасалды. Бұл да Ұлытау жобасының базасында өтті. Тағы екінші мәселеміз бұл мынау Талғардың қасындағы Тассу деп аталатын шатқалда үлкен Ғұндар ауылы деген жерде біз Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушыларымен жұмысымызды бастап кеттік. Енді егер біздің Ұлытау жобасының негізгі мақсат мүддесіне келсек, бұл қазақ тілін үйренгісі келетін адамдарға мүмкіншілік беру және қазақ тілін үйретудің қысқа мерзімдегі әдістемесімен таныстыру, қазақ тілін үйрету, онымен қоса осы тілдерді үйретудің бәрін қазақтың ұлттық салт дәстүрлерімен, тарихымен, мәдениетімен байланыстырып, ұштастыра өткізу. Бұл менің ойымша жаңа әдістемелік бағыт. Себебі адамдардың көбісі осыған қызыға қарайды. Себебі бұл Қазақстанда тұратын халықтың қазақтың мәдениетін білу, салтын, дәстүрін білу, менің ойымша бұл үлкен бір алға бір жылжу, осы мәдениетті түсінсем екен деген, сол арқылы халықты түсінсем екен деген. Сондықтан бұндағы ең негізгі мәселе тек қана тілмен шектеліп қоймай, салт дәстүрлерді беру. Салт дәстүрлерді берудің де түрлі жолдары бар. Біз тек қана олар айтып түсіндіріп қоймаймыз, оны интернеттен де таба алуларыңызға болады. Біз оны өз көздерімен көрсетеміз. Мысалы, олар жаңағы қойды қалай жіліктеуді, табақ тартудың түрлерін, атқа міну, атты ерттеу, атпен жүре білу, атқа қызығу оятады балалардың арасында. Сонымен қоса біздер асық ойнауды бұрынғы қазақтың қалып бара жатқан, қазір жанданып келе жатқан жаңа спортын, асық ойнаудың түрін үйретеміз. Садақ атуды үйретеді бұл жерде балалар. Демек бұл ұлттың спортына деген құлшыныс, ұлттың спортына деген қызығушылықты тағы да біз тудырып отырмыз. Онымен қоса осы жерде қазақтың әртүрлі дәстүрлерін оқушылардың өздері көрсете біледі. Бесікке салу болсын, мейлі бол, ашамайға отырғызу болсын, тұсау кесері болсын, керек десеңіздер беташарға дейін өздері үйреніп кетеді. Біздің таңертеңгі жұмысымыз қара жорғамен басталады. Бұл қара жорға біздің былайша таңғы гимнастикамыз сияқты таңғы бір дене шынықтыруымыздың бір түрі болып есептеледі. Демек, Ұлытаудан 10 күн бойы оқудан өткен адамдар кез келген қазақтың тойында қара жорғаны деп билеу керек, қазақтың бір-екі өлеңін айтып беру керек, мақал мәтелдер, үлкен адамдар бата беруді үйреніп кетеді осы жерден. Өткен жолы бізге бір кәріс азаматтары келіп, жаңағы бата беріп, алғаш рет дастарханға сонда қуанғанын көріп таңғалдық та, жаңағы 4 немересін ертіп әкетті жаңағы кәріс азаматы. Сөйтіп менің балдардың да міндетті түрде қазақ тілін үйрену керек. Қазақ тілін үйренбесек, біздің мына жерде жаңағы не дейді, болашақта біздің балаларымыз жұмыста өсуі, адамдармен араласуы, мемлекет тілді білудің қажеттілігін қандай тамаша түсініп келгеніне риза боламыз да. Сондықтан менің ойымша бұл кешенді бағдарлама, бұл жан-жақты бағдарлама. Бұл азаматтарға тек қана қазақ тілін үйретумен шектелмейтін бағдарлама деп ойлаймын. Бұған деген Қазақстан Халқы Ассамблеясының қызығушылығы бар. Демек, Қазақстандағы этномәдениет бірлестіктердің адамдарының қазіргі кезде келеміз деп жатқандары бар. Биыл мысалы Еуропа қазақтары қауымдастығы біздерге өздерінің балаларын жібергісі келіп отыр. Олар да өздерін ұмытып бара жатқан қазақтың салт дәстүрін және тілін үйрену үшін. Менің ойымша бұл да бір жаңа бағыт болатын сияқты.